Сәлем достар, жер жүзінде 250-ден астам мемлекет бар. Әрқайсының өмір сүру, салт-дәстүр, тағамдары да ерекше. Ал жер жүзінде сіз білмейтін тағамдардың мыңдаған түрі кездеседі. Сіз олардың түрін көрмек түгіл, атын да естімегенсіз. Бүгін сіздер назарларыңызға ол тағамды жеген соң тірі қалуыңыз екі талай болатын тағамдарды айтатын боламыз. Ендеше сіздермен бірге Смарт Қазақ арнасы. Видеоны соңына дейін көріңіз, өте қызық болады. Осьминог осы бір теңіздер мен мұхиттарда өмір сүретін тіршілік иесін сүйсініп жейтін мемлекеттерде кездеседі. Мысалға айтатын болсақ, Жапония, Қытай, Корея сынды мемлекеттер. Бізге бір түрлі болып түйілетін осы бір осьминог дәмін татып көрген адамдардың айтуы бойынша ол өте дәмді және денсаулыққа пайдасы көп деп айтып жатады. Осьминогты әр жерде әр түрлі дайындайды. Жапонияда шикі түрінде жұқа қып кесіп астарға қосып жейді. Ал Мальти аралдарында болса, оларды KFC сияқты қуырып жейді. Ал осьминогты бір түрлі жейтін мемлекет ол Корея. Корей мемлекетінде осьминогты үстіне бұрыш сеуіп тірілей жейді екен. Тірілей желінген осьминог бірнеше сағатқа дейін өлмей, демалу және тыныс алу жолдарын жауып тағамды тұтынған адамды өлімге жетелейді. Сондықтан оларды кішкентай бөлшектерге бөліп жейді. Бірақ кішкентай бөлшектердің өзі тыныс алу жолдарына жабысып қалуы мүмкін. Мына қытайлық блогер қыз осьминогты тірілей жеп көрмекші болды. Осьминог оның бетіне жабысып бірнеше сағатқа дейін алынбай тұрды. Касу марцу Италияда деликатес саналатын осы сырды жасауға бірнеше жыл қажет болады. Кәдімгі сырды бірнеше күн ыстық және шыбынды жерге қойып қояды. Шыбындар осы сырда құрт пайда болуға көмектеседі. Касу марцу көбінесе сиырдың, ешкінің және қойдың сүттерінен дайындалады. Бастапқыда бұл сырдың басқа сырлардан қарағанда ешқандай айырмашылығы болмайды. Оның басқа сырлардан айырмашылығы бірнеше күн өткен соң байқалады. Әрине бұл басқа сырлардан ажыратып тұратын тірі құрттар. Италиялықтардың айтуы бойынша сырдағы құрттар сырға өзгеше дәм береді екен. Әрине сырды тұтынбас алдын құрттардың барлығын сырдан алып тастайды. Бірақ жеп жатқан кезде сіздің ішіңізге құрт кетіп қалмасына кім кепіл? Осындай құрттардың кесірінен Италияда жыл сайын бірнеше адам қаза болады. Фугу Жапонияның ұлттық тағамы саналады. Бірақ бұл тағамды жегеннен кейін сіздің тірі қалуыңыз екі талай. Өйткені балықтың ішінде өте күшті болатын улар бар. Бұл балықты ең білікті деген аспазшылар дайындайды. Аспазшылар осы фугу балығын дайындауға ондаған жылдар оқытылады. Өйткені фугу балығының уы адам ағзасына кетер болса, ол адам 2-3 сағаттан кейін өліп кетуі мүмкін. Өйткені бұл балықтың бойында тетродитоксин деген өте улы жыландарда кездесетін у кездеседі. Личи Индия, Қытай және Вьетнам мемлекеттерінде өсетін өсімдіктің бір түрі. Бұл өсімдіктің бойында бір емес бірнеше өте қауіпті улар кездеседі. Ол улар адам бойындағы қант деңгейін мүлдем түсіріп жібереді. Соның кесірінен адам 2-3 күннен кейін өліп кетуі мүмкін. Бірақ адамнан айлы артылсын ба, адамдар оны қалай жеу керек біліп алған. Личиді алдымен ыстық суға салып алады. Ыстық су оның бойындағы улардың барлығын өлтіреді екен. Бірақ соның өзінде қауіпті болып саналады. Сіздерге осы видео ұнаған болса, лайктарыңыз бас, комментарийларыңыз жазыңыздар. Сіздермен бірге Смарт Қазақ арнасы. Келесі видеода кездескенше.